Армыстар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанышы Саңғызы. Атырау облысында балық шаруашылығын өркендетудің 3 жылдық бағдарламасы жүзеге асырылады. Биыл Каспий теңізінен Қиғаш және Жайық өзендерінен 12 мың тоннаға жуық балық ауланды. Оның 11 мың тоннасы өңделіп, алыс жақын шетелдерге экспортталды. Бүгінде Атыраудың балығы Өзбекстан, Ресей және Израильде үлкен сұранысқа ие. Ендігі мақсат экспорт көлемін көбейтіп, шағын шаруашылықтарды ірілендіру. Құрманғазы ауданында балық шаруашылығын өркендету үшін алдағы 2 жылда құны 3,8 миллиард теңге болатын 3 жаңа инвестициялық жоба жүзеге асады. Былтыр жылдан бастап балық шаруашылығы дамыту бағдарламасы қабылданды, соның ішінде 80% тауарлы балық өсіруге бағытталған. Осы ретте біздер қазір Атырау облысы әкімдігі өңірімізде тауарлы балық өсіру бойынша жұмыстар қолға алынып, жұмыстар жүргізілуде. Қазір бізде 9 жоба дайындалып жатыр, соның ішінде 2 үлкен жобада, қалғандар енді 7 шағын жоба. Бұл жобалар 2025 жылдар аралығында жүзеге асырылады жоспарлап отыр. Абай облысында жыл басынан бері мыңнан астам бала оңалту шараларынан өтті. Биыл Семейдегі перзентхана жанынан 2 бірдей оңалту орталығы ашылған. Тұңғыш президент қорының қолдауымен жұмысын бастаған мекеменің бірі 3 жасқа дейінгі, екіншісі 3 жастан 18 жасқа дейінгі денсаулығында ақауы бар балаларды қабылдайды. Бір мезетте 100 адамға тегін медициналық қызмет көрсетеді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры өңірлік филиалының дерегінше 2022 жылы аймақтағы оңалту шаралары үшін 2 миллиард теңге бөлінген. Ал келесі жылы бұл мақсатқа 3 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Осы оңалту орталығында біздің Абай облысының шет жақтандағы райондардың кішкентай нәрестелер осы жерге келіп 21 күн өзінің емін реабилитациясын алуға мүмкіндіктер бар. Негізі осы оңалту орталығы сол үшін ашылған. Себебі енді шет жақтағы райондарда, шет жақтағы жерлерде енді осындай көмекті жеткізу қазір қиындау болып тұр. Балалар ем алғаннан кейін бізде өте көп жақсы нәтижелеріміз бар. Осы бір жылдың ішінде кейбір балалар бір емес, екі рет, үш рет ем алғандар бар, екі-үш курс. Жүрмеген балалар бірінші қадамдарын жасап жатыр, басын ұстамаған балалар басын ұстап, сөйлемеген балалар бірінші сөзін айтып, соған ата-аналары қуанып жатыр, олармен қоса біз өзіміз де қуанамыз. Қарағанды облысындағы мектептердің тек 50% ғана ішкі істер министрлігінің жедел әрекет ету орталығына қосылған. Мұның өзі жемқорлыққа қарсы қызмет жүргізген жұмыстың нәтижесі. Жедел уәкілдер мектептердің бейнебақылау құрылғыларын тексеріп, бірқатар кемшілікті анықтаған. Мысалы, осы жұмыстарды жүргізуге тиіс қызмет көрсетушіге бюджет есебінен 300 миллион теңге бөлінген. Алайда білім ордаларының барлығы бұл жүйеге қосылмаған. Сондай-ақ бақылау камераларының сапасы сын көтермейді. Былтыр оқу-ағарту министрі Асхат Аймағамбетов мектептердегі бақылау камераларын ішкі істер саласының жедел басқару орталығына қосуды тапсырған. Дегенмен бүгінгі күні облыстағы 600 мектептің тек жартысы ғана құқық қорғаушылардың бақылау орталығына біріктірілген. Полиция департаменті жанындағы жедел басқару орталығында сондай-ақ полиция қызметінің кезекші бөлімдерінде 284 мектептің бейне бақылауы көрсетіліп тұр. Кей жерде интернет дұрыс жұмыс істемейді, кей жерде техникалық қиындықтар туындап жатады. Сондықтан барлығы түгелдей қосылған жоқ. Біз қазір қызмет көрсетушіге келісім бойынша жылдың соңына дейін барлық мектепті қамтуымыз керек деп талап қойдық. Шығыс Қазақстандағы Алтай қаласында мемлекеттік тілде толық білім беретін бір ғана мектеп бар. Оның өзі қала шетінде орналасқан. Ал шаһарда соңғы жылдары балаларын қазақ тілінде оқытамын деген отбасылар саны көбейіп келеді. Сондықтан олар бірнеше жыл бойы қала орталығындағы орыс мектептерінен қазақ сыныптарының ашу туралы бастама көтеріп келген. Жұрт өтініші жерде қалмады. Қазақша оқып жатырмын. Ұнайды е саған? Иә, өте қатты ұнайды. Әмина сияқты бірнеше бала биыл Алтай қаласының қақ ортасындағы нөмір 11-ші орыс мектебінің қазақ тілді даярлау сыныбына және бірінші сыныпқа қабылданды. Қазір бүлдіршіндер ана тілінде тақпақ жаттап, әліпбиді үйреніп, бір-бірінен қалыспай білім нәрінен сусындап келеді. Ата-аналар да орталықтан мемлекеттік тілдегі сыныптар ашылғанына ерекше қуанышты. Мәселен, Гүлнар Ақтанова бұл сұрақты талай рет көтеріпті. Ақыры кішкене немересін ертіп, қаланың екінші басына сабылмайтын болды. Қалада жалғыз қазақ мектебі бар. Оны біз балаларды ана алысқа апарып әкелу өте қиын болды.
Содан 2 жыл бұрын біз бұл мәселені көтеріп, енді міне ашылды. Өте қуаныштымыз. Осыған қамқорлық көрсетіп, осыған атсалысып, ашып, Налевой мен бірінші класс асып жатыр. Өте қуаныштымыз. Әзірше мұнда 2 сынып ашылған, алайда болашақта сұранысқа қарай бұл көрсеткіш өзгереді. Яғни алдағы жылдары балалар бастауыш сыныпты толықтай осында аяқтауы ықтимал. Қала былай үлкен болғандықтан бір ғана қазақ мектебі мен өз басым жеткіліксіз деп ойлаймын. Өйткені осы біздің мектепте бастауыш қазақ сыныбын ашқаны дұрыс. Ата-аналар үшін де, жалпы қаланың тұрғындары үшін де. Алтайда мемлекеттік тілде білім мен тәрбие алуға сұраныстың артып келе жатқанын айқындайтын тағы бір дәлел балабақшалардағы қазақ тобының көптеп ашылуы. Мәселен, мына жекеменшік мектепке дейінгі мекемеде осыдан 8 жыл бұрын бір ғана қазақ тілді топ болса, қазір бірнешеу. Келесі жылы тағы көбейту жоспарланыпты. Балаларына мемлекеттік тілді үйреткісі келген өзге тілді азаматтар саны да артып келеді екен. Сондықтан оған да назар аудармақ. Ата-аналар керісінше өздері айтады, оқысын, біз мемлекеттік тілді меңгергенін қалаймыз, барсын деп. Осындай бағытпен, осындай қарқынмен дами беретін болса, сұраныс көбейетін болса, әрине неге ашпасқа. Айта кетсек, осы Алтай ауданы Жаңа Бұқтырма кентіндегі қазақ тілді мектептің мүшкіл жағдайы туралы осыған дейін бейнематериал көрсеткен едік. Енді келер жылы бұл мәселеде шешілмек. Қалашықта жаңа қазақ тілді білім ордасының құрылысы басталады. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Жамбыл облысында ауыл тұрғыны қоқысқа тасталған заттардан жұмыртқа салатын лотоктар шығарады. Қағаз қалдықтарын кәдеге жаратқан кәсіпкер тәулігіне 40 мың дана тауар өндіріп отыр. Әрі 21 адамды жұмыспен қамтыған. Цехтің жұмысымен аймақтағы әріптесін танысып қайтты. Еліміздегі санаулы кәсіп түрін қолға алған Мейірбек Құрманбеков Жамбыл ауданының тұрғыны. Ол қағаз қалдықтарын қайта өңдеуді бірнеше ай бұрын бастаған. Аудан орталығынан 6 шақырым жерде орналасқан цех тәулігіне 3 тонна тұрмыстық қалдықтарды өңдейді. Кәсіпкердің сөзінше, кәсіптің бұл түрін баласы Қытайда оқыған уақытында сол жақтан тың технологияны үйреніп келген. Сол жақтан осы технологияны алып келді, содан осындай соғып өзімізді қосатынды қосып алатынды алып осындай шығарып отырмын. Бүгінде шағын кәсіпорында 21 адам 2 қолға бір күрек тапқан, жалақыларда жаман емес 150 мың теңге. Әрі мекеме жұмысшыларын тегін тамақпен қамтып отыр. Шағын цех тәулігіне 40 мың дана лоток шығарады. Бұл газбен отал электротендермен ұстайды. 200 градус температурада, 24 сағат тоқтамайды. Бұл 5-тің ерекшелігі, бұл өзі мұндай технологиямен Қытайда 40 метрлік. Біз өзіміз тағы 20 метр қосып, сапасы өте жақсы болып шығып отыр. Біздік 60 метр. Кәсіпкер өнімін еліміздің 5 өңіріне саудалауда, алдағы уақытта тағы бір цех ашу жоспарында бар. Енді ол сұраныстағы тауық етіне арналған бір реттік ыдыстарды өндірмек. Облыс көлеміндегі бірден бір жаңағы инновациялық жоба десек болады. Бұл жобаға да әкімшілік тарапынан кезінде жер берілді. Басқа да қолдаулар, мынау несие бағытында жаңағы қандай банктерде қандай шарттары бар, сол бойынша сүйемелдеу жұмыстары жүргізіліп тұрды. Ауыл азаматы қағаз қалдықтарын өңдейтін цехті толықтай өз қаржысына тұрғызған. Әлі де ойға алған тың жобалар жетерлік дейді. Енді мемлекеттен қолдау болады деген сенімде. Мерей Байет, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан. Шетел жаңалықтары. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Үндістандағы ауаның ластануына қатты алаңдап отыр. Мәселен, Нью-Делиде қауіп көрсеткіші ең жоғары деңгейге жеткен. Жағдай күрделенген сайын тыныс жолы ауруларына шалдығатын тұрғындардың қатары жылдан жылға көбейіп барады. Әсіресе қыс уақытында ауа көп ластанады. Көшеде жүріп тұру былай тұрсын, үй ішінде демалудың өзі қиындап кеткен. Жергілікті билік ахуалды ретке келтіру үшін біраз бастаманы қолға алды. Мысалы, қоғамдық көліктер экологияға зиян тимейтін таза отынды қолдана бастады. Бірақ мұның еш көмегі болмай, тауқымды әрі шұғыл шешімдер қабылдап, жағдайды қалыпқа келтірудің қамына кірісу керек деп санайды сарапшылар. Ауаның ластануы тек Нью-Делиде ғана емес, Үндістанның барлық солтүстік өңіріне ортақ өзекті мәселеге айналған.
Ақыштың 44 штатында тұмау тез тарап жатыр. Дәргерлер бұл сырқаттану бұрынғы жылдарға қарағанда ерте басталған ескертіп отыр. Тұрғындар екпе алып, алдын ала сақтанбаса жағдай ушығып кетуі мүмкін. Әдетте тұмау 90 қаңтар айларында жиілесе, бұл ерте басталды, әрі өзге де вирустардың таралуынан жағдай күрделеніп барады. Өйткені алғыс айту мерекесінде америкалықтар бір-біріне жиі қонаққа барды және әуежайларда халық көп жүрді. Аурудың алдын алу мен бақылау орталығының мәліметі бойынша тұмау маусымы басталғалы 78 мың адам ауруханаға жатқызылған. 4,5 мың адам қайтыс болды, оның 14-ті бала. Сондықтан ел тұрғындарына тұмауға қарсы вакцина алу ұсынылған. Ақшта 6 айдан асқан балаларға да екпе салуға болады. Тұмаудан тағда басқа вирустардан сақтанудың жолы тазалық сақтау. Қолды жиі жуып, маска киіп жүру керек. Вакцина алу өте тиімді. Әсіресе балаларға, ересектерге де екпе жақсы көмектеседі. Отбасы мүшесін қорғау үшін барлығы да алса пайдалы болады. Құрттар адамның ұйқы безінің қатерлі ісігін ерте анықтауға көмектеседі. Бұл туралы Reuters агенттігі хабарлайды. Жапондық технологиялық компания Hirotsu Bioscience әлем бойынша алғаш рет осындай технологияға қол жеткізіп отыр. Ғалымдардың айтуынша, құрттардың иіс сезуі иттерге қарағанда әлдеқайда күшті. Олар дерт жасушаларының иісін байқаса дереу қаша жөнеледі. Бұл зерттеу дәрігерлерге үлкен көмек болмақ. Алдағы жылдары компания бауыр, жатыр мойны мен сүт безі қатерлі ісіктерін анықтау жолдарын қарастырмақ. Осы атқа ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.